Қаламызда жұмыс жасайтын мейкер жауапкершілігі шектеулі серіктестік экономикалық қиыншылықтарға байланысты жұмысшылардың санын қысқартты. Бүгінде компания 56 адаммен еңбек келісімін бұзып, оның 6-ауын басқа жұмысқа орналастырған. Бұндай мәселе Имсталькон зауытында да туындап отыр. Аталмыш кәсіпорындарда 2000-нан астам адам жұмыс жасайды. Сол себепті де қалалық үш жақты комиссия мүшелері кезектен тыс жиын өткізіп, тығырықтан шығар жол іздеді. Үш жақты комиссияның кезектен тыс жиыны жаңа мүшелерді таныстырудан басталды. Комиссия құрамын кәсіпкерлер палатасының өкілі Қарлығаш Оспанова және де заңгер Дария Омарова толықтырды. Бұдан кейін күн тәртібіндегі басты мәселе мейкер Тау-кен құралдарын құрастыратын зауыттың жұмысшы санының қысқарту шешіміне тоқталды. Кәсіпорынмен оның филиалында облысымыздың мыңға жуық тұрғыны еңбек етеді. Бүгінде компания әкімшілік құрамдағы 56 адаммен еңбек келісімін бұзып, олардың тек 6-ауына ғана басқа жұмыс ұсынған. Ал аймақтық филиалдарда жұмыс жасаған қалған 50 маманның тағдыры белгісіз. Обеспечение роста производительности труда. Бүгінгі таңда компанияның басты мақсаты неғұрлым төмен шығын жұмсап, сапалы өнім дайындау. Өндірістік салада түрлі қиындықтар туындап жатады, алайда біз үнемі бәсекелестік барын ұмытпаймыз. Мейкер компаниясын 1 наурыздан бері аймақтық филиалдары да пайда болды. Сол себепті қызметкерлер арасында өзгерістер енгізуге тура келді. Ашып айтсақ, әкімшілік басқару құрамын қысқарттық. Мейкер компаниясында бірқатар өзгерістер мен қысқартулар болғанымен бір қалыпқа түсірдік деп ақталды мекеменің жұмыс тобы бойынша атқарушы директоры. Үш жақты комиссия төрайымы Ирина Любарская мәселені назардан тыс шығармай, үнемі бақылауда болсын деп тапсырма жүктеді. Әркез құнды кадрлардан айырылып қалмауға тырысуымыз керек. Себебі қызметкерлер ол өндірістің жүрегі. Қиын-қыстау кезеңдер болса да барлық жағдайды қалыпты ұстап тұруға тырысу керек. Бізде көмек қолын береміз. Айта кетейік, жұмысшы қысқарту мәселесі аймағымызда Имсталькон металл бөлшектерін құрастыру зауытында да туындауы мүмкін. Комиссия мүшелері қос кәсіпорынның жағдайын саралап, тығырықтан тиімді шығудың жолдарын ұсынды. Яғни жұмысшы мамандықтарындағы адамдарды қысқартпай, еңбек қарқынын да төмендемеуін қатар бақылау жолдары қарастырылды. Аяжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қазтрансойл компаниясының Қарағанды шығыс өңірлік басқармасы Жеңіс саябағына 250 түп ағаш отырғызды. Акционерлік қоғамның 20 жылдығы қарсаңында өткізіліп отырған игі шараға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те арнайы қатысты. Жиырма жылдық қарсаңында 20 игі шара өткізуді қолға алған Қазтрансойл компаниясы алдымен қаланы көркейту жұмыстарынан бастауды жөн санапты. Жеңіс саябағының ішінен бой көтерген алаңқайды компания өкілдері шаһарымызды көркейту үстінде өзіміздің аз да болса үлесімізді қосу үшін аштық дейді. Алдын ала жасалған жоспар бойынша отырғызылған жас өскіндер өскеннен соң бұл алаңқай қаламыздағы ең көрікті жерлердің біріне айналады дейді акция ұйымдастырушылары. В этом году исполняется 20 лет. Биыл біздің компанияға 20 жыл толып отыр. Атаулы күн қарсаңында 20 игі шара акциясын өткізуді қолға алдық. Оның бастамасы ретінде бүгін міне шағын алаңқай ашып отырмыз. Ағаш отырғызу ол әлеуметтік экологиялық маңызы бар іс. Сондықтан әр жыл сайын біз көгалдандыру ісіне белсене қатысамыз. Алдағы уақытта да мұндай шаралар дәстүрлі түрде жалғаса береді. Әр жыл сайын қала әкімдігімен бірлесе түрлі шаралар өткізіп жүрген компания алаңқайдың ашылу салтанатына қала әкімі Нұрлан Әубәкіровті де арнайы шақырыпты. К родному краю, любовь к родному городу начинается с маленьких, небольших таких дел. Озеленяя город, облагораживая его, вы воспитываете своих детей, вы воспитываете своим примером нашу молодежь, именно чувство искреннего и чистого патриотизма. Ағаш отырғызу науқанына компанияда қызмет ететін жүздеген электромонтерлер мен инженер-технологтар және менеджерлер қатысты. Бүгінгі шараға арнайы келген Қазтрансойл акционерлік қоғамының ардагер қызметкері Ибрагим Айтбаевта сан жылғы еңбек жолында кәсіпорын басшылығы мұндай игі істерді жыл сайын өткізуді ұмытқан емес дейді. Азаматтар мен зейнеткерлер және мұнай ардагерлерінің атынан сіздерді 20 жылдық торқалы тойларыңызбен құттықтаймын. Өз басым компанияның басшыларына, управление басшыларына осындай салтанатты жиынға шақырып қадірлеп отырған ветерандарды сол үшін алғыс ризашылығымды білдіремін. Компанияның өрістетіп істеп жатқан шаралары көп. Қазақстанда осындай компаниялар көбейе берсе, Қазақстанымыз алдыңғы қатарлы елдің бірі қатарлы саналатын.
Компанияның мерейтойын арналып көгалдандыру жұмыстарынан басқа 20 егістің бастамасы ретінде кішігірім ескерткіште ашылды. Айта кетейік, бас аяғы 2 сағаттың ішінде саябаққа 200-ден аса жас ағаш отырғызылды. Сондай-ақ әлеуметтік акция аясында Атасу кентінде шағын алаңқай ашылған. Жалпы Қазтрансойл акционерлік қоғамы мерейтой қарсаңда республика бойынша 2000 түп ағаш отырғызуды жоспарлап отыр. Жанайдар Майкин, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда, телеарнасы.